Осы қысқа видеода сізден өмірде кездесетін проблемаларды қалай тез және оңай шешу жолын үйренесіз. Қалың қалай бауырым? Проблемадан проблема, проблема көбейіп кетті. Объясните, что происходит? Хьюстон, у нас проблема. Осы сөзді жиі естисіз ба? Өзіңізде осы сөзді жиі айтасыз ба? Проблеманың астында көмілген адам, ол проблеманың астында көміле береді. Осыдан 20 жылдан астам бұрын, мен Павлодарда бір Жанат деген МГУ бітірген мақты бір адаммен таныстым. Сонымен әңгіме барысында сол кісі айтты, бізде керемет бір мақты профессор болды деді, аты есімде жоқ. Сол кісінің екі сөзі менің мәңгілікке миымда қалды дейді. Біріншісі айтты дейді, біз сіздерге білім бермейміз. Біз сіздерге білім алудың жолын көрсетеміз. Өйткені бүгінгі білім 5 жылдан кейін ескірет деп айтты дейді. Ал қазір 5 жылдан кейін емес, бір 50 күннен кейін, 1 жылдан кейін ескіріп жатыр. Сондықтан мен де сіздерге білім бермеймін, білім алудың көбінесе жолын көрсетемін, стратегиясын көрсетемін. Екінші айтқаны дейді, кез келген проблеманы задача деп қара дейді. Переведи в область задач деп. Задача аймағына қара. Есеп олмаған мен шешетін есеп болмаса маған жүктелген міндет деп қараңыз дейді. Сол кезде сіздің миыңыз оны шешудің 100-200 жолын таба бастайды. Көбінесе біз проблема, проблема деп ойлаған сайын, сол проблеманың астына көміле береміз. Бір проблеманың үстіне екінші проблема, оның үстіне үшінші проблема жабысып, біздің еңсемізді түсіре береді, иығымыздан ауыр жүк болып баса береді. Сондықтан кез келген проблеманы жазып шығыңызда проблема деп, сонан кейін енді осыны мен шешуге тиісті бұл маған берілген тапсырма есеп деп қараңыз. Адамдар айтады, пессимист, оптимист деп бөлінеміз ғой. Пессимист дейді, бір мүмкіншілікті көреді де, мүмкіншілікті көріп тұрып, оның артынан үлкен бір проблема көреді дейді. Мысалы айталық, қазір мен бір мұғалімдерге онлайн сабақ оқыту жайын көрсетіп жатырмын. Өйткені әлем қазір машина обучение, онлайн сабақ өтуге кетіп бара жатыр. Әлдеқайда тиімді, әлдеқайда арзан, әлдеқайда жеңіл. Енді ол кісілер сол мүмкіншіліктің артынан проблема көріп тұр. Ол тақтаға қалай жазамыз, оны YouTube-қа қалай саламыз, ана жазатын тақтаны қалай игереміз деп тек қана проблемаларды көре береді. Келген сайын проблеманы айта береді. Ал оптимист дейді, проблеманы көреді, проблеманың арқасынан ар жағынан мүмкіншілік көреді. Ондаған, жиырмадаған, жүздеген мүмкіншіліктер көреді дейді. Мысалы айталық, денсаулыққа байланысты айтайыншы, менің екі тізем ауырды. Артрит деген тұқым қуалайтын ауру екен, сол шешем жағынан маған артрит деген бәле жабысты. Және де мына мен үлкен теннис ойнап жүрген кезде мына тіземді одан сайын қатты бір салмақ түсіріп алдым да, артрит барған сайын маған мазам дала бастады. Сонан кейін осы фокусымның бәрін осы тіземе салып, осыны қалай емдеймін деп осыны іздене бастағаннан кейін бұның артынан маған үлкен мүмкіншіліктерді көре бастадым. Ең бірінші дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтанбасаң тізең ауыр одан сайын кете береді екен. Салмақты азайту, спорттық режимге көшу, тауға бару, осының артынан маған үлкен бір керемет мүмкіншіліктер туды. Өзімді қазір керемет жақсы сезінетін болдым. 5-6 килограмм салмағымды тастадым кейінгі жылдары. Отырып тұрып жаттығулар жасайтын болдым. Тауға барып, соның артынан үлкен бір мүмкіншіліктер тауып алдым. Сондықтан кез келген проблеманы тек мүмкіншілік деп қарау керек. Проблема болмаса адам ешқашан өспейді. Кәсіп бастау үшін алғашқы капитал керек. Болмаса ерекше бір білім керек. Болмаса бір адамда ерекше бір қабілет керек деген түсініктерді мен көздегі шел деп айтамын. Көзіңіздегі осындай шел болса, оны алып тастау үшін төмендегі сілтімемен видеоны көрсеңіз болады. Мысалы, бұлшық ет қалай дамиды? Мысалы, жетілудің біреуін айтасыз, бұлшық ет дамыту да. Біз мына турникке тартыламыз. Турникке тартылу арқылы біз жердің тартылу күшін жеңу арқылы, соған қарсыласу арқылы мына бұлшық етіміз өсе бастайды. Егер біз космостық кеңістікке шыққан кезде жердің тартылыс күші жоқ, онда турникке қойып 1000 рет тартылсаң да болады. Ал енді сол сияқты кез келген проблема кездескен кезде ол мені сынап жатыр. Мені осы арқылы мен шынығып жатырмын, осылай дамып жатырмын деп кез келген проблеманы қуанышпен қарсы алу керек. Кез келген стрессті бір жақсы көңілмен қарсы алу керек. Ол стресс менің денсаулығыма зиян келтіріп жатқан жоқ, мені шынықтырып жатыр деп. Мысалы жерден бүйтіп жатып тұрып көтерілу
Құлай қарағанда проблема, өйткені сен салмағын көтеру керексің. Оны мен қуана жасаймын, өйткені осы арқылы мен шынығып жатырым деп. Дәл солай бизнестегі кез келген проблемаға бұл мүмкіндік, бұл маған берілген тапсырма, бұл задача деп қарау керек. Сондықтан өмірде жетістікке жеткен адамдар, оптимист адамдар кез келген нәрсеге мүмкіншілік категориясымен қарайды. Мына жерде қандай мүмкіншілік бар, мына жерде қандай мүмкіншілік бар деп. Кәсіпкер проблеманы шешуге арналған адам. Сен кәсіпкер болатын болсаң, сенің негізгі міндетің проблемаларды шешу. Бүкіл кезгеген проблемаға мүмкіншілік деп қарау. Сол кезде сенің проблема қашып отырады, проблемалар шешіліп отырады. Сондықтан проблема кездескен кезде қуаныңыз, кезгеген проблеманы біреу айтатын болса, өзіңіздің миыңыз бірнекен проблема деп айтатын болса, оны жазыңызды айтыңыз, бұл задача, бұл есеп, бұны мен шығаруым керек, бұны мен шешуім керек деп. Сіз тірі болсаңыз, сіз демалып отырсаңыз, сіз қимылдап жатсаңыз, оған қуаныңыз. Проблема бар болса, қуаныңыз, сіз тірісіз. Өлген кезде ғана проблема бітеді. Сондықтан біреу хабарласқан кезде айтыңыз, бауырым қалың қалай дегенде, қалым жақсы, проблема жоқ. Біреу қандай проблема бар болса, проблема жоқ деп айтыңыз. Енді біреу келіп, немене саған проблема керек пе десе, керек деп айтыңыз. Өйткені мен сол проблемаларды жеңу арқылы мен дамимын, мен шынығамын деп. Сонымен бауырым, проблема бар ма? Проблема керек пе? Келесі видеоларда жолыққанша аман сау тұрыңыз.